Зәуре Төреханның туғанына 40 жыл. Зәуре Төреханның шығармашылық жолы салыстырмалы түрде жақында басталды. Ол Қазақстанның балалар әдебиетін дамыту үшін халықаралық банкердің жұмысын тастап кетті. Бүгінгі таңда Зәуре «Алтын қалам 2014» тәуелсіз әдеби байқауының жеңімпазы. Жылдың үздік балалар әдебиеті номинациясы бойынша «Алтын тобылғы 2017» беделді әдеби сыйлығының лауреаты. Зәуре Әмина Тұранның көшпенділер еліне саяхат атты алғашқы отандық балалар мен жас өспірімдерге қиял ғажайып романның, сондай-ақ Алматы кітап баспасы баспасынан шыққан патриоттық серия «Менің Қазақстаным» атты екі кітаптың авторы. Жас қаламгердің Алматы қаласының 1000 жылдығына арнап жазған «Біздің сүйікті қаламыз Алматы» кітабы 2016 жылы Алматы кітап баспасынан жарық көрді. Ал 2017 жылы Қазақстан Республикасы Астанасының 20 жылдық мерейтойына арналған «Отанымыздың жүрегі Астана» екінші кітабы жарық көрді. Оның кітаптарының жалпы таралымы 16 мың данадан асты. Зәуренің кітаптары отанға деген сүйіспеншілік, үлкендерге деген құрмет, білімге деген құштарлық туралы баяндайды. 2023 жылы Зәуре Төрехан өзінің «Күйі көбелектер шаһары» атты жаңа кітабын таныстырды.